Дүкеннің ішінде есірткі затын пайдаланған азаматтар ұсталды. Тәртіп сақшылары 4 жігітті қолға түсірді. Олар 1973, 1974, 1980 жылғы және 1983 жылғы азаматтар. Барлығы қала тұрғындары. Марихуана шеккендер Алтынсары көшесінің бойындағы дүкенде көзге түскен. Болған оқиға бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу-тексеру жұмыстары жүргізілуде. 814-ші авто экипаж қызметкерлері өздеріне бекітілген аумақты аралау кезінде Жангелді көшесінің бойында автотұрақта айнасы сынған автокөлікті байқайды. Жангелді көшесінің бойында Бибі Мариям сауда орталығының алдында 096 ақ жендер автокөлігінің артқы терезесін сынғандығы және ішінде заттардың ақтарылып жатқандығын аңғарып анықталды. Көп ұзамай сол маңнан автокөлік иесі табылады. Жентер автокөлігі әйел кісіге тиесілі болып шықты. Көліктің айнасы сынғаны болмаса, ұрының құнды еш нәрсе кетпегені мәлімдеді. Постоянно машину заставляете, да? Да. Вы рядом живете? Да. А что у вас пропала машина? Во-первых, меня сигнализация не сработала. Меня вызвала ваши сотрудники. Дорожная полиция не проезжает. Заметили, что стекло сломано. Я выбежала, смотрю на момент просмотра, что пропало, и оказалось детского рюкзака. Детского рюкзака? Да. Все? Спасибо. Вот ценные вещи. Нет, ценные вещи рюкзака, не попали да. там? Деньги? Нет, нет. Золотые вещи? Только рюкзак, да. Только рюкзак, да? Оқиға орын Әл-Фараби полиция бөлімінің жедел тергеу тобы шақыртылды. Көлікті тонаған белгісіз азаматқа қылмыстық іс қозғалып, іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Төреқұлов көшесі мен Диваев көшесі қиылысында екі автокөлік соқтығысып қалады. Галант пен Kia автокөліктері. Абырой болғанда жүргізушілер аман, бірақ көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келді. Жүргізушілер бір ауыздан оқиға басына жол апатына шығу тобын шақыртты. Инспекторлар жол көлік оқиғасына кінәлі жүргізушіні анықтап жатыр. Газель автокөлігі Қонаев Гүлзарындағы қоршауды қиратты. Жүргізуші Nexia автокөлігі жолын қиып кеткенін мәлімдеді. Мемлекеттің мүлкін бүлдіргені бойынша оқиға басына әкімдіктің мамандары келіп, темір қоршауды жөндеп беретін талап еткен. Жүргізуші абайсызда болған жағдайды мойындап, бүлдіргенін жөндеп беруге келісіп тұр. Қамдар ятып, разворот жасаймыз. Бұл ар жақтан келіп, машина қысты ба? Қаштыңыз ғой? Қашып. Машина нөмірін білесіз ба? Байқамадым соның нөмірін. Маркасы Nexia айтып. Маркасы Nexia. Ақ Nexia.